Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер? Француз тілін үйрену каналына қош келдіңіздер. Бүгін біз сіздермен 3-ші топ етістігі, але етістігін жіктеуді үйренетін боламыз. Осы шақта жіктейміз. Яғни мен барамын деп айтқымыз келсе, je vais. Байқайсыздар ма, мысалы, негізінен бірінші топ етістіктері қа аяқталады ғой. Але етістігі қа аяқталғанымен ол 3-ші топ етістігіне жатады, яғни бұрыс етістік. Өйткені оның жіктелуі мүлдем басқаша. Жале деп жіктемейміз да. Je vais болады. Мен барамын деген je vais деп айтылады. Сен барасың, tu vas. Tu vas. Il va, ол барады, яғни он. Elle va, ол барады, қыз, яғни. Біз барамыз, nous allons. Nous allons. Сендер барасыңдар, vous allez. Vous allez. Немесе бұл жерде сіздер барасыздар десе де болады, яғни көпше түрде. Сендер, сіздер. Ils vont. Ils vont, олар барады, ер адамдар, және elles vont, қыздар барады, яғни олар барады. Elles vont. Міне, але етістігін біз осы шақта жіктеп болдық. Енді қазір сіздерге бір маңызды моментті айта кеткім кеп тұр. Француз тілінде қалайсың деп сұрау үшін comment vas-tu? Қалайсың? Comment vas-tu? Енді оған жауап ретінде осы але етістігін осы шақта жіктейміз. Je vais bien. Халым жақсы. Je vais bien. Егер де сіз қалайсыз деп сұрағыңыз келсе, comment allez-vous? Comment allez-vous? Comment сөзіндегі т әрпі негізінен оқылмайды ғой. Бірақ одан кейін дауысты дыбыс келетін болса, соған жалғанып кетеді. Comment allez-vous деп оқимыз нәтижесінде. Бұл жерде тоже je vais bien, немесе je vais très bien, өте жақсы деп жауап берсеңіз болады. Бұйрық рай. Бұйрық райда біз осы але етістігін екінші жақта айту үшін сен бар деп айтқымыз келсе, va дейміз просто. Va. Яғни с әрпі соңындағы жіктеген кездегі с әрпі түсіп қалады бұйрық райда. Va. Allons, барайық деген сөз. Allons. Але, барыңыз. Яғни сіз барыңыз, немесе сіздер барса, барыңыздар дегенде але деп айтамыз. Мінеки бүгінгі сабақ осы. Назарларыңызға көп рахмет. Егер сұрақтарыңыз туындаған болса, онда пікірде қалдырыңыздар. Сау болыңыздар.